Таразда тұңғыш рет фото поэзияге шөтті. Әуреталықтар ашық аспан астында танымал фото тілші Алтынбек Атабайдың шығармашылығымен танысты. Ерекше форматта өткен кеш көрерменге керемет әсер сыйлады. Жамбыл облысының 80 жылдығына тарту ретінде 80 фото қойылған бұл кешке келген қауымның қарасы қалың. Ерекше форматта өткен фотопоэзия кешін танымал фототілші саладағы 16 жылдық жемісті жұмысына арнапты. Фотографтың шығармашылық кешінде белгілі ақындардың өлеңдері оқылып шараның шырайын аша түсті. Мерейлі мерекенің қарсаңында Жамбыл облысының 80 жылдығына 80 сурет қойып отыр. 80 суреттің тең жартысы деп болот тарихи өлкөлөрдүн сүрөттөрү Жамбыл облусунда. Тараздың тұмса табиғаты қазақ қыздарының бейнесімен қазақи құндылықтарды дәріптеп жүрген кеш иесі өз отамасын анасына арнаған. Алтынбек Қартабаев ағамыздың фотопоэзия көрмесінің өтіп жатқандығы барлық әріптестер үшін қуаныш. Әлемнің үздік альбомына кірді осы жақында. Жалпы біздің облысқан емес, осы республикамыздағы фото фотографтардың жаңағы фототілшілердің суретшілердің бәрі біздің алтекенді бағалайды, мойындайды. Фототілшіліктің тіршілігін көп адам түсіне бермесі анық. Тылсым өнердің табиғаты бірақ сәттен тұрады. Дегенмен бір ғана суретпен шығарма жазып жүрген Алтынбек Қартабай секілді шеберлердің еңбегі еселі. Фотографтың әріптестері мен шығармашылығын құрметтейтін жандардың пікірі осындай. Нұрлан Әбдікәрім, Шыңғысхан Кеңесхан, 77 News.